Армысыздар ағайын, бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасы премьер министрінің орынбасары Гүлшара Әбдіқалықова ханым. Студиямызға қош келіпсіз. Қазір әлеуметтік салада қандай игі шаралар атқарылып жатыр? Енді қазір білесіздер, әлеуметтік салаға басымдылық беріліп отыр. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың биылғы жолдауында да осы әлеуметтік мәселелер маңызды бір бағыттардың бірі болып табылады. Енді әлеуметтік мәселе дегенде біраз мәселелерді қозғауға болады. Енді бірінші орында ол мына әлеуметтік қолдауды қажет ететін категорияларға байланысты. Екінші орында ол білім мәселесі қазір. Оның сапасын арттыру, және де мына денсаулық мәселесі, әлеуметтік мәселе, спортты да қоса мәдениеттің бәрі осы әлеуметтік мәселе. Оқу білім де кіреді ғой. Оқу білім де әлеуметтік мәселелерді қамтиды. Сондықтан бұл тікелей енді халықтың жағдайына, халықтың көңіл-күйіне, халықтың ары қарай дамуына, адами капитал тікелей осы әлеуметтік мәселелерге байланысты. Жалпы Қазақстан зейнетақы жүйесін мақтайды. Неге мақтайды? Қандай біздің табыстарымыз бар? ТМД көлемінде қандай біз жақтарымызбен алға шықтық? 90-шы жылдарының басында қиын кездері енді біз түсіндік, әлеуметтік жүйені өзгерту керек деп. Сондықтан елбасының тапсырмасы бойынша кезең-кезеңмен әлеуметтік реформалар жүргізілді. Ең бірінші болып осы әлеуметтік мәселелердің ішінде білесіздер, 1995 жылы зейнетақы реформасы қолға алына бастады. 95 жылы бірнеше енді заңдарға өзгерістер енгізілді. Жаңа мына ерікті қосымша зейнетақы туралы заң қабылданды, бірақ ол мәселелер жүйелі түрде қаралмағандықтан шешім таппады. Сондықтан 1997 жылы үлкен концепция қабылданып, жалпы әлеуметтік зейнетақымен қамсыздандыру мәселесі бойынша үлкен реформа жүргізілді, білесіздер. Осы реформаға байланысты енді бұрынғы ынтымақтастық дейміз, жаңағы зейнетақы жүйесі қалып, 98 жылға дейінгі зейнетақымен қамтамасыз ететін адамдарға ол түгелмен сақталып, осы уақыттан бастап мына жинақтау жүйесі енгізіле бастады. Енді қазіргі кезде осы 15 жыл өтті деуге болады зейнетақы жүйесін. Негізі эксперттердің айтуы бойынша, халықаралық эксперттердің айтуы бойынша, біздің эксперттердің жүйенің жалпы теориялық жағынан өте жақсы. Адамдарды ынталандыру, болашақта зейнетақысын жақсы болуын қалау үшін жүйе жақсы. Жақын уақытта енді мына барлық жинақтаушы қорларын бір қорға қосу туралы шешім қабылданды ғой. Соның бір белгілі нәтижесі болады. Біз білеміз, қандай жағдайда екен, салымдар қандай жағдайда екен, қанша нақты салымшы бар. Содан кейін үкіметпен ұсыныстар енгізілетін болады. Экономикамыз дамып келе жатыр. Біз алда келе жатқан елдің біріміз. Бірақ десек те осы бала тууды ынталандыру үшін декретке шығатын, демалысқа шығатын аналарға берілетін төлемақы көбейтіле ме жалпы болашақта? Енді біздің елде демографиялық жағдайға келетін болсақ, мына 2000 жылдары жылына 200 мың ғана баладай дүниеге келген екен. Ал жалпы Қазақстан елінде ең жоғары демографиялық көрсеткіш 1987 жыл болды. 1987 жылы 420 мың бала дүниеге келіпті. Онан кейін енді төмендей бастады. Қазір соңғы ақпарат бойынша осы 2013 жылы дүниеге 395 мың бала келген. Соңғы жылдары өсім жылына 7-10 мыңға артып отыр. Сондықтан қазіргі демографиялық ахуал жаман деп айтуға болмайды. Өсім бар. Енді демографиялық жағдай бірнеше факторларға байланысты ғой. 90-шы жылдардың аяғында ең аз бала туған жылдары 200 мың ғана бала туды десек, олар репродуктивті жасқа келгенде тағы да демографиялық жағдай төмендеуі мүмкін. Бірақ осы соңғы жылдары эксперттер арнайы
осыны қарап, демография жағдайын қарап, қазір айтып отыр, 2000 жылдарға дейін қатты демографиялық бізде төмендеу болмайды, өсім болады. Ал 2000 жылдан кейін кішкене темпі төмендеуі мүмкін, бірақ жалпы абсолютті түрде халық саны көбейе беретін болады. Мен ойлаймын, демографиялық ахуалға бірінші экономикалық жағдай себеп, екіншіден осыған байланысты елімізде арнайы жүйелер қабылданды. Балалар мен аналарға байланысты заң қабылданды, жәрдемақы туралы заң. Қазір бірнеше жәрдемақы бар, мысалы бала туылғанда беретін жәрдемақы, бала күтіміне берілетін жәрдемақы. Жұмыс істейтін аналар болса, оларға сақтандыру қорынан бір жылға дейін айлық табысын 40% берілетін болады. Сонан кейін қосымша қазір аналарға байланысты жұмыспен қамту бағдарламасында да біраз көмек бар. Декреттен шыққан аналарды қайта оқыту, осының бәрі жүйелі түрде шешілетін болса, әрине демографиялық жағдай жақсарады деп айтуға болады. Енді білім саласына көшетін болсақ, әуелі әрине орта мектептерге байланысты, оның ішінде бірыңғай тестілеу мәселесі. Осыған байланысты көптеген сауалдар қойылады, бұл қаншалықты тиімді, қаншалықты әділ, қаншалықты баланың білімін анық бағалай алады. Оны бір кез алып тастаймыз деген де мәселе туды, одан кейін қайтадан енгіземіз деген мәселе туды. Одан кейін екі тест тапсыратын болды, одан кейін бір тест тапсыратын болды. Осы мәселе келетін болсақ, сіздің ойыңызша қандай жүйе тиімдірек болар еді? Биыл енді бірыңғай тест бұрынғы қалпында қалатын болады. Қазір кезде білім министрлігі осы бойынша жұмыс істеп жатыр, дайындық. Мамыр айында толық тест жүргізілетін болады. Бір тест қана ғой. Иә. Енді қазір 154 осы арнайы пункттер болады, дайындық жүріп жатыр. Ал жалпы өзгерістер болашақта болуы мүмкін, бірақ ол жөнінде қазір жұмыс істеп жатырмыз. Содан кейін ғылым мәселесіне байланысты, Қазақстан ғылым әрине қайтадан дамып көтеріліп келе жатыр. Бірақ десек те біз енді батыстық америкалық жүйеге көштік қой, ғылым мен ғылыми атақты қорғау жөнінде. Бұрынғы кеңестік кезінде қалыптасқан үрдістен бас тарттық. Сол дұрыс болды ма? Қаншалықты америкалық жүйеге көшкеніміз табысты болды? Енді егер де біз бұрынғы системамен қалғанда, өздеріңіз білесіздер, тәжірибеде білім кандидаттары, докторлар көбейіп кетті ғой, оның сапасы төмендеп кетті. Бір жағынан біз енді халықаралық келісімшарттарға қол қойып, соны ратификацияладық. Сондықтан халықаралық стандарттармен жұмыс істемесек, қазір біздің балаларымыз оқу бітіргеннен кейін халықаралық деңгейдегі университеттерге, білім ордаларына баруға, немесе сол жақта магистратураға түсуге, ары қарай доктор болуға мүмкінділігі аз болады. Сондықтан біз осы халықаралық стандарттарға өту қажет болды, оған қазір өтіп жатты, өттік те. Енді әрине әлі де жұмыс көп істеу керек, сапасы жөнінен. Сондықтан қазіргі мәселелердің бірі мына ғылымды тәжірибемен ұштастыру. Қазіргі кезде мысалы мына университеттер, білім беру университеттер біріншіден автономияға көшіру, олардың бір өздері қазір мемлекеттік тарапынан емес, өздері бір жағынан ғылым орталығы ретінде, бір жағынан студенттерді дайындау, мамандарды дайындау ретінде осы ғылым мен мысалға жаңағы зерттеу институттарымен бірігіп жұмыс істеу мәселесі қаралып отыр. Ғалымдардың жалақысы болашақта өсе ме? Өйткені стипендиясы, өйткені қазір жастар бармай жатыр ғой, көптеген ғылыми орталықтарда мысалы негізіне бұрынғы мамандар, қартайып қалған мамандар жұмыс істейді. Енді қазіргі кезде ғалымдардың көбі жоғары оқу орындарында істейді, жаңағыда айтқандай зерттеу институттарында істейді. Сондықтан мына автономияға өту мәселесі бойынша әрине оны жаңағы қаржыландыру мәселесі де өзгеретін болады. Қаржыландыру мәселесі жаңа жолға қойылатын болса, онда жаңағыдай ғалымдар нәтижеге жұмыс істейтін ғалымдарға автономиялық университет өздері жақсы айлық табыс беру мүмкіндігі де туады деп ойлаймын. Қазір Қазақстандағы медицина жақсы дамып келе жатыр деген пікір бар. Жалпы медициналық кластердің бағыты қандай? Қандай біз ауруларды, сырқаттарды емдеуге бет бұруымыз керек?
сонымен тікелей айналысуымыз керек. Жалпы осы жөнінде айтып берсеңіз. Енді соңғы жылдар білесіздер, медицинада жақсы нәтижелер де бар, проблемалар да жоқ емес. Бірінші орында қазір бізге тұрған мақсат мына адам өлімін төмендету болып табылатын. Қазір біздің республикамызда соңғы 5 жылдың ішінде адам өлімі 3 есе төмендеген. Ана мен бала өлімі 1,5 есе төмендеген. Ол енді бірінші сіз айтып отырғандай арнайы кластерлер құрылды ғой. Жүрек ауруына байланысты кардиологиялық орталықтар құрылды. Барлық дерлік облыстық орталықтарда кардиологиялық орталық бар. Мына Астанада бірнеше үлкен кластерлер құрылып жатыр. Ұлттық ана мен бала центрі, орталығы, диагностикалық центр, мына хирургиялық мәселелер бойынша көп жақсы жаңалықтар бар. Соған байланысты енді нәтижелер бар. Алға қоятын мақсаттарының бірі скрининг, профилактика мәселесі. Алдын алу. Осыған бағыттау. Сондықтан қазір мына саламатты Қазақстан бойынша бірінші кезеңдегі реформалар аяқталды, бірақ оның енді әлі сапасын да арттыру керек. Мысалға мына стационарлық бөлімдерге ауруларды қазір толық жаңа жүйеге көшірілді. Қаншалықты онкологиялық ауруларды қазір біз жеңе аламыз, осыған деген бір сенім бар ма? Енді бұл жерде нақты мәселе бойынша айта алмаймын, бірақ жалпы бізде онкология мәселесі бойынша 2016 жылға дейін арнайы бағдарлама бар. Осы бағдарлама бойынша жақында барлық еліміздегі жүзеге асып жатырылған бағдарлама бойынша мониторинг жүргізілді. Осы онкологияға байланысты бағдарламаның ең бір жақсы орындалып жатқан бағдарламалардың бірі ретінде аталып өтілді. Жалпы кезінде кеңес одағы тұсында ауылдарда жақсы медициналық орталықтар, ауруханалар болғаны белгілі. Сол қалпына келтіріле ме? Өйткені ауылда медициналық көмек алу мәселесі қазір әрине түзетіліп, жақсарып келе жатыр, ауыл дамып келе жатыр. Ауылдың жағдайы жақсы, өйткені көптеген қаржы бөлініп жатыр, арнайы бағдарламалар қабылданып жатыр. Осы мәселе төңірегінде айтсаңыз, қандай табыстарымыз бар бұл бағытта? Енді ауылдық жерлерді айтатын болсақ, енді кезінде көптеген пункттер арнайы жабылып қалды. Бірақ мына жол картасы бағдарламасы бойынша кезінде жақсы жөндеуден біраз объектілер өтті. Осы қазіргі кезде жол картасы бағдарламасы басқа да денсаулық министрлігі арқылы арнайы бағдарламалармен 350 амбулаториялық жаңа пункттер қайта қалпына келтіріліп, немесе жөндеуден өткізілетін болады. Бұған кезең-кезеңмен қазір көңіл бөлініп отыр. Негізі ауылдарда да жақсы жаңа медициналық көмек көрсету жұмысы жанданып келеді деп айтуға болады. Онымен қатар қазір білесі санитарлық авиация бар. Ол да ауыр жағдайларда осындай көмек беріледі. Содан кейін өзіңізге белгілі, осы 21-ші ғасыр қазақ халқының тарихындағы үлкен урбанизациялық ғасыр болып есептеледі. Өйткені қазақтар ауылды жерлерден қалаға көше бастады. Және де көптеп көше бастады. Олардың көбісі қалалық кәсіпті меңгермеген қазақтар, адаптациядан өткізетін ауылдан кейін қазақтарды қалалық өмірге іліндіріп жіберетін деп осындай бір саты бола ма болашақта? Қазір енді аса көңіл бөлгіміз келіп отырған мәселе мына кәсіби білім. Қазіргі кезде мына бірнеше министрлік бірігіп үлкен жұмыс жүргізіліп жатыр. Бірінші еңбек және халық әлеуметтік қорғау министрлігі профессионалдық стандарттарды қайта қарау мәселесі. Біз 1998 жылы мына жалпы дүниежүзілік ISO 100998 деген стандарт бар. Соған байланысты мамандар классификаторын қабылдаған болатынбыз. Енді ол кезде білесіздер, көптеген мамандықтар Совет одағынан өткен мамандықтар болды, сол кездегі сай мамандар болды, ал қазіргі кезде осы классификаторды қайта қарау мәселесі тұр. Соған байланысты енді қазір Еңбек министрлігінде осы жылы методика жасалып, мына барлық салалық министрлікке профессионалдық стандарттарды қайта қарау мәселесі бойынша тапсырма берілді. Жылдың аяғына дейін 120
стандарт қайта қаралатын болады. Бұған дейін бірнеше бағытта мына дүниежүзілік банк, Самұрық қазына, мұнай секторы бойынша стандарттар жасалған болатын, бірақ бұл жерде методика әртүрлі болды да, қазір сол бірыңғай методикаға келтіру мәселесі және барлық салаларды қамту мәселесі тұр. Сонда профессионалдық стандарттар заманға сай қайта қаралатын болса, әрі қарай білім стандарттарда өңделетін болады. Соған байланысты қазір енді жалпы кәсіби мамандардың мәселесі бойынша да білім беру процесінің өзіне өзгерістер енгізіледі. Қазір кәсіпқор деген арнайы, білесіздер, акционерлық қоғам құрылды. Осы кәсіпқордың бастауымен екі мына дүниежүзілік деңгейге сай келетін үлкен колледж болады. Одан кейін 4 аймақтық колледждер болады. Бұл колледждерде енді біз мына Германияның тәжірибесін қарадық, Сингапурдың тәжірибесін қарадық. Дуалдық системамен оқытатын мамандарды жақсы осындай колледждер болады. Осыған байланысты қазірдің өзінде 10 облыста жаңағы серіктестік колледждерде белгіленді. Базасы жақсы, қазір білімі басқа қалаларға қарағанда деңгейі жоғары деген колледждерді базалық жаңа серіктестік колледжге алып, осы жүйелі жұмыс істей бастаймыз. Сонымен қатар қазір білім министрлігі барлық республикадағы колледждердің сапасы қандай картасы жасалып жатыр. Біз бірінші орында анализ жасап, оны біліп алуымыз керек. Жағдай қалай екен. Әрі қарай жаңағы айтқандай, жаңағы серіктестік колледждер, аймақтық колледждер өзің тәжірибесін осы колледждерге трансляция жасап үйрететін болады. Өзіңіз Жамбыл технологиялық институтын бітірген екенсіз, және сонымен қатар кезінде экономикалық сала бойынша кандидаттық диссертация қорғадыңыз. Тақырыбыңыз қандай болды? Мына әлеуметтік мәселе, зейнетақы мәселесі жөнінде өзім жұмыс жазғанмын. Тақырыбым осы бұдан біраз жыл бұрын, 15 жылдай болып қалды. Осы Алматыда қорғаныңыз ғой? Иә, Алматы қаласында. Ғылыммен айналысу ойыңыз болды ма ары қарай? Әлде қоғамдық мемлекеттік жұмыстар көбірек болып ғылымнан қол үзіп қалдыңыз ба? Жоқ, мен ғылыммен тікелей айналысам деп мақсат қойған жоқпын. Өйткені институт бітіргеннен кейін бірден осы өндіріске барам деген шешім қабылдан, экономикада жұмыс істесем деген мақсат болды. Жалпы қолыңыз қалт ете қалған кезде қандай нәрселермен шұғылданасыз? Енді кітап оқисыз ба? Шаңғы тебесіз ба? Енді қыстың күні шаңғы тебем аздап, жылы күндері көбісіне жүру, жүгіру мәселесі, спортты айтатын болсақ. Ал жақсы көретін, жақсы көріп оқитын жазушыларыңыздың тізімін айта аласыз ба? Сәбит Досановты жақсы оқимын. Әсіресе мына қыз келіншектер ойлаймын жақсы оқиды деп. Сәбит Досановты қазіргі ауыл жағдайы, жастардың жағдайы, отбасы жағдайларына байланысты жақсы жазады. Классиктерді де бұрынғыдай жақсы оқимыз, қайталап оқи береміз. Жалпы қандай бір музыкалық аспапта ойнайсыз? Музыкалық аспапта аса ойнайын деп айта алмаймын. Кезінде фортепианоға бардым, бірақ ештеңе шықпады. Жалпы бұқаралық ақпарат құралдары сізбен көп хабарласа ма? Қаншалықты ашықсыз, қаншалықты олардың шақырғанына барасыз? Енді бұқаралық ақпараттармен тығыз байланыста болу керек. Өйткені ол кісілер енді қазіргі біздің істеп жатқан жұмыстарымыз, жалпы еліміздегі әлеуметтік мәселелерге байланысты саясат, қандай мақсаттар тұр, оның бәрін осы бұқара ақпарат арқылы жеткізе аламыз ғой. Сондықтан тығыз байланыста болуымыз керек. Жалпы журналистермен қарым қатынасымыз жақсы әрқашанда, әртүрлі хабарларға қатысып, түсінік беріп тұруға тырысамыз. Гүлшара Наушақызы, студиямызға келіп, сауалдарымызға жауап бергеніңізге көп рахмет. Көрермендерімізге келесі кездескенше сау саламат болыңыздар дегіміз келеді.